Söylese kalayık, kalayıkпен söylесе kalayык, söylесе kalayык. Сәлеметсіздер ме, құрметті Қалеки театрының көрермендері, театр өнерінің жанкүйерлері. Қалеки театрының сөйлесіп қалайық атты алғашқы подкастымызға қош келдіңіздер. Бүгін бірінші көрсетілім. Және де бүгін біздің подкасттың жүргізушілері, біздің театрдың актері Шахмарат Ордабаев және мен, Ерболат Жасұлан. Қонағымыз Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театрының актері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Қалеки театрының су жаңа көркемдік жетекшісі Қуандық Қыстықбаев. Қош келдіңіз қонағыға. Енді алғашқы көрсетілім, біз енді ойлап тапқан жобамыз болғандықтан, ең бірінші жиналып қалған біздің көрермендердің жиналып қалған сұрақтарынан, ұсыныстарынан бастағымыз келіп отыр. Біздің инста парақшамыз бар, одан кейін осы канал ары қарай өсіп өрбіп жатса, соған да тағы сұрақтар келеді. Дегенмен де алғашқы жиналып қалған сұрақтардан бастағым келіп отыр. Мынандай бір жақсы бір комментарийден бастағым келіп отыр. Біріншісі былай дейді: Алмагүл Жакен деген көрерменім, сағындым ғой дейді театрда. Тур осындай комментарий, мына осы парақтың 80% осындай комментарий. Біз де сіздерді сағындық әрине. Енді мынандай да бар екен. Барлық көрермендерді шақырумен емес, бұрынғыдай билетпен кіргізіп, шын ықыласқа бөленуді күтеміз. Мен театрдың көрермені болуды жоғары бағалаймын дейді. Мінекей. Жалпы біздің театр қашан ашылады, көрермендерге спектакльдерін қашан ұсынады. Негізі бүкіл мына жақтағы комментарийлердің 80%-ы көрермендер күтуде спектакльді. Басқа театрлар ашылып қойды ғой, біз неге көрсетпей жатырмыз. Мынамен байланысты ғой, билет сатып алып кәдімгідей көрермен болып келуді. Қашан актерлармен қауышамыз деген сұрақтар. Соны сіздерден сұрайын деп едім. Өзіміз білмейміз, шыны керек, өзіміз білмейміз. Өйткені министрлік бекітіп беру керек, бірақ қашан бекітіп беретін? Бізге де беймәлім. Күткелі міне 4-ші айға кетті ғой. Және де тағы да бір алаңдататын. Бірақ осы мен айта кетейін, жаңа ғана біздің директордың орынбасары Динара Марсқызы ханым сол айтып қалды, мына наурызға дейін, Құдай қаласа, бітіріп береміз депті деген жақсы жаңалық келді. Сондықтан бәріміз тілейік, бүгін қасиетті жұма күні. Сондықтан осы жауап барлық көп сұрақ, жиналып қалған көп сұрақтарға бірден жауап беріп жатыр. Бірақ біздің жаңа көрермендеріміз сондай мұқият, көп нәрсені бақылайды. Мынандай да комментарийлер болып жатыр екен. Театр одного зрителя болып кеткен сияқты, жай көрермен көре алмаған несіне жарнама жасайсыздар жаңағы әлеуметтік желілерге деген сияқты. Енді бұл да сұрақтың жауабы ғой. Біз енді кешірім өтінеміз. Шыны керек, өздеріңіз көріп отырғандай, тағы да сол бәрі билетке байланысты. Өйткені біздің жаңағы прайс-лист дейді, құнымыз әлі бекітілмей жатыр. Тек өкінішке орай біз қайырымдылықпен ғана айналысып жатырмыз. Өздеріңіз білесіздер, қойып жатқанымыз алдында Абайды ашқан кезде 3 рет қойдық, одан кейін 3 концерт қойдық, оның бәрі қайырымдылық. Пандемия кезінде. Сонымен қатар тағы да бір белсенді бір көрерменіміз дайректке былай жазыпты: Қалеки театрының Қалеки екенін көрермен біледі. Көп көрермен оны бұрынғы ғимаратпен ғана таниды. Жаңа ғимаратты көп адам әлі біле білмейді. Барлығы бірдей телевизор көрмейді. Мына жаңа ғимараттың сыртына Қалеки деген жазу жазыла ма? Жазылса қашан жазылады? Сөйтіп таниды ғой, жұрт көріп барады жаңағыдай. Мына жаңа театр Қалеки екен ғой деген. Сендер негізі басқа адамда келіп болыпсыңдар. Онда айтыңыз, келесі қонақ сол кісіні шақырайық. Мысалы, жобалап жауап бере берейік. Директордың орынбасарына қойылатын сұрақ, өйткені мен ол жаңағы ғимаратқа, жаңағы билетке жауап беретін адам емеспін. Сіздер мен көркемдік жетекші деп таныстырдыңдар ғой, сендер. Көркемдік жоқ, дегенмен директордың қасында жүрсем мүмкін бір хабар бар шығар деген сияқты. Сонда сұрасақ қайда? Оның бәрі қаражатқа байланысты. Ол ойда бар, біздің енді алдыңғы басшылық біздің логотипіміз осы театрдың ғимаратын жасаған болатын. Біз ақылдаса келе, әріптестерімізбен, көркемдік кеңеспен ақылдаса келе, өзіміздің логотипімізді қайтардық. Яғни Қалеки атамыздың бюстін. Енді сол театрдың ортасында дөңгелек бар ғой, байқасаңыздар. Мүсіннің астында. Сол жерге сол мүсінін жабыстырсақ, астына жазылса деген. Әрине, ол енді алды ғана. Сондықтан алдына қарап ешкім
бұл театрды тани алмайды. Кейбіреулер бұл не больница ма деп сұрап жүр екен, аурухана ма деп. Бірақ мен өткенде неге кірдім? Неге кірдім деймін ғой. Өткен бір брифинг өтті. Брифинг деген не? Брифинг деген үлкен кездесу. Мына зиялы қауымдармен кездесті. Астана қаласының әкімнің орынбасары Бақтияр Мәкен мырзамен кездесу өтті. Сол жерде ұсыныс тастадым. Мен отырып бір сондай бірақ көптен ойда жүрген нәрсе еді. Ұсыныс тастайтындар еді. Әркім ұсыныс тастап жатыр. Не айтамын деп мен күшті болды. Өйткені мына біздің театрымыз екі көшенің ортасында. Bir жағын Нәжмеденов атамыздың атында, бір жағы Байтұрсынов атамыздың атында. Сол екі көшедегі екі жақтан тоқтайтын аялдамаға біздің театрдың атын берсе деп ұсыныс тастадым. Ол бірден бір мынау атын жазбай-ақ ел бірден біледі, әйтпесе қазір мынау орысша ЖК деген бізде қаптап кетті. Түк десек, ТК десек болатын, тұрғын үй кешені Миллениум парк деп тоқтайды мына жерге. Мен кейде қарапайыммын. Автобустың соңынан сол арқылы сіздің өзіңіздің қоғамдық көлікпен жүретініңізді ақырын атап өттіңіз. Жақсы. Соңынан көлікпен жүретін. Мынандай да бір сұрақтар бар. Енді біз жаңа ғимаратқа көшкеннен кейін әсіресе өнер адамдары мынандай сұрақтарды қойып жатыр. Сіздерге театрға кастинг бола ма? Менің үлкен армандарымның бірі сіздердің театрларыңызда қызмет істеу. Биыл оқу бітірем, Жүргеновте 4-ші курс. Есағада оқимын, Обаев. Егер көркемдік жетекшіге 2 сиыр берсем, жұмысқа орналастыра ала ма дейді. Міне, қателесесіздер, 3 сиыр. Аты Обаев па? Есағада оқимын, аты Обаев сияқты. Есімханаға неше бердіңіз түсу үшін? Маған да сонша бересіз. Алла сақтасын. Не ғой? $2000 десе. Құдай қаласа, кастингті біз енді уақытын жылжытып жатырмыз. Мына пандемияға байланысты құдай қаласа, біз енді үлкен премьера күтіп отырмыз. Сол премьерадан кейін жоспарлап отырмыз. Құдай қаласа, сәуір айының басында болады. Нақты уақыты осылай әлеуметтік желіге шығады. Одан бөлек Есағаның шәкірті бітіріп жатқанын білеміз биыл Алматыда. Біз енді осы жердегі мына қарама-қарсы біздің өнер университеті бар. Сол университеттің 3-ші және 4-ші курстарын қамтимыз. Ол жылдағы біздің өздеріңде солай келгенсіңдер. 2-ші, 3-ші курстан бастап істегенсіңдер. Дәстүр болып кетті. Сол дәстүрді жалғастырамыз да, содан кейін құдай қаласа директорымыздың су жаңа орынбасары Нұркен Әшімханұлы екеуміз ақылдастық. Жаңағы Жүргенов атындағы өнер академиясына ертерек барып, бір таңдау жасап қайтсақ деген. Тамаша. Сондықтан күтіңіздер, жуырда барып қалармыз сіздерге. Сосын тағы да бір комментарий оқи кетейін. Афиша қай жерде жарияланады? Және де ең бастысы мені қызықтырған сұрақ, билет құны неше? Міне, бізде бұрынғы ғимаратымызда болғанда билет құны қанша болып еді? 1000 теңге болатын. Енді мына жаңа ғимаратқа келгенде билет құны өзгере ме? Әлде сол биік қала береді? Премьера күндерді қымбаттайды. Әлде премьера күндерді қымбаттайды. Өздерің қалай білесіңдер? Менше білмейміз. Өйткені жаңағы сол сұраққа қайтадан кеп тірелеміз де. Өйткені бізге бекітіп береді өздері. Өйткені былай екен. Билет құны 1-ші қатардан 7-ші қатарға дейін бәленбай болсын. Сетік-сетікмен бөледі екен. 7-ші қатардан 13-ші қатарға былай болсын, 13-ден 19-ға дейін былай болсын деп жазады. Оның астына халық комментарий қалдырады. Сонымен санасып барып құнын шығарады деген қауесет естідім де қойды. Жалпы мені сол қызықтырған болады, өйткені жаңағы 1-ші қатар мен 7-ші қатардың арасындағы одан кейін деген сияқты билет құнының өзгерістері бола ма деген сияқты. Билеттер қайда сатылатын, оны әрине өзіміздің кассада және тикетон. Пандемия туралы айтып кеттік, сол кезеңде соған байланысты осындай көп түрлі әртүрлі жағдайлар болып отыр. Ал біз әртістер қауымы осы пандемияда не істедік, қалай күн көрдік? Сіздер әдетте үйде отыра алмайтын адамсыздар, киноларыңыз бар, театрларыңыз бар, тойларыңыз бар. Ең сондай үлкен, осындай нағыз тіршіліктің ортасында жүрген өзіңіз, пандемияда не болды, не істедіңіз? Мен салмақ қосқан жоқпын. Мен өзі
сен аса білмейтін шығарсың, Жасұлан қатты біледі мені. Мен Қуандық ағаның өмірін жіті қадағалаймын. Жіті қадағалайды мені, парақшамда өзі жүргізіп отырады дейді. Мен үйде енді шынымен тың таппадық. Егер біздің парақшамызды ақтарсаңыздар, қазір мынау челлендж жолдап бір-бірімізге, Құдай самасын, отжиманияның неше түрі, турниктің неше түрі, скакалканың неше түрі, сол үйде жатып, шынымен басқа қаланың басқа аудандарында дәл біздік сияқты қатаңдық болмапты. Өйткені мен карантин сәл босаңсаған кезде, жаңағы інімнің үйіне барсам, ол жақта тіпті ешкім келмеген. Ал біз бір минутқа далаға шықсақ, жаңағы полиция қызметкерлері ішке кіріңіз деп көз болады. Сондықтан далаға тіпті бар ғой, шықпадық десек болады. Енді әрине не істеу керек? Бұрыннан ойда болған моноспектакль жасасам деп. Содан көрсетіп жатыңыз үйде. Иә. Ойнап, премьера өткізіп. Бірақ көрермен аз болды. 4-ақ көрермен күнде бір. Әйтеуір звук болды ғой әйтеуір. Звук болды, ол дыбыс болды, өйткені дыбыстың кім беретінін білесіздер. Ол көрермендер билет ала қоймайды екендер. Билет ала қоймайды. Жақсы. Бірақ бір жақсы олар тамақтандырады екен. Иә, тамақтандырады екен. Тек сол жаңағы тамақпен бартер жасап отыр. Полиция бірден кіргізді дегенде менің ойыма сақида сол полициямен келіссек екен. Біздің театрға келген көрермен тура осылай шығып бара жатқанда қайтадан бүйтіп полиция кіргізе салса ғой. Иә. Сонымен қалай күресуге болады, мен осы білмеймін. Біріншіден телефон өшіру, Құдайға шүкір. Жаңа ғимаратымызда келген көрермен, иә, біліп отырыңыздар. Барлық мәселелеріңізді театрға кірмей тұрып шешіп алыңыздар. Өйткені театрдың ішінде ұялы телефондарыңыз жұмыс жасамайды. Ол мына спектакльдің барысына ешқандай кедергі келтірмес. Ол бір мәселе шешілді. Ал енді мына көрерменнің аяғына дейін отырмауы, болмаса жаңағыдай тығылып қалтасына хот-дог алып келіп, оны жеп отыр. Осындай мәселелер қалай, бұл дүниелер қалай шешіледі өзі? Бұл әлі тұрған дүние ғой. Астана дейміз өзімізді. Менің байқағаным жалпы, біз енді осыған дейін фестивальде, гастрольде талай болдық. Бізде Астанада ол қайта кішкене болсын. Жоқ, бұрынғы ғимаратта болған кезде, бұрынғы ғимаратта болатын, кішкене оқушылар алып келетін деген сияқты. Бірақ менің байқағаным, облыс орталықтарына біз гастрольмен, фестивальдармен барған кезде, ол кәдімгі норма. Көп көрермен, бала емес, үлкен кісілердің өзі жаңағы сырт киіммен кіргендер бар. Одан кейін студенттер кәдімгідей кешігіп келіп, пакетпен кәдімгідей көзімше мен ойнап жатқан кезде, жоқ, облыс орталығында нақты айтпай қойын, бірақ пакетпен кешігіп келді, бір жігіт алдында отырған 7-8 балаға бірден сэндвич таратты бүйтіп. Шын айтқан кезде, шын айту керек, менің ойым бөлініп кетті, мен таңғалдым, бұл қалай деп. Бұл кәдімгі норма болып кеткен де. Ол болмаса да кешігу әлі бар. Иә, кешігу әлі бар. Бірақ айтпай мақтана кететін жағдай, өзге қалаларды білмеймін, Астана қаласындағы ең дәл уақытысында бастайтын ол біздің театр. Біздің театр, иә. Қойылымды уақытысында бастайды. Бірінші, блиц сұрақ. Тез жауап беру керек. Блиц сұрақ, иә. Мына аталған Мына аталған елордалық драма театрларын бүгінгі таңдағы жұмыстары бойынша 6 орынға бөліңіз. Сіздің көзқарасыңыз. Енді олардың белсенділігі, жұмыс жасау деңгейі деген сияқты. Қазір жасап жатқан жұмыс. Мен әуелі атап шығам. Сіз одан кейін өзіңіз қатарға бірден бөле салайын ба? Бірден бөле салайын, 6-шы орын. 6-ын білесіз ғой? Қалғаны 5 орын олар өзге театрлар. Өздері подкаст түсіріп, өздері. Жоқ, шынымен де. Енді әрине ең бірінші жастар театры. Одан кейін Әзірбайжан Мәмбетов атындағы екінші орында Мәмбетов трагедия және комедия театры. Содан кейін орыс театры үштікке кіреді. Қуыршақ театрын кешіңіздер білмейді екен қалай жұмыс істегенін. Қуыршақ театр жоқ па? Тек біз драма театры. Бәсе неге жетеу емес деп ойлап отыр едім. Содан кейін жуырда біздің ғимаратта ашылған музыкалық жасөспірімдер театры. Төртеу болды. Содан кейін әрине Астана мюзикл бесінші. Соңғы орында, 6-шы орында Қалеке. Тіпті жұмыс істемедік десек те болады. Өте ұят. Тіпті бұл алтылыққа кірмесе де ренжімесе де өткен рас жағдай сондай болды өздерің.
жағдайды жақсы білеміз. Сендер қайта кіргізіп қойсыңдар әлде мен 6-шы орынды қуыршақ театрына берейін де біз жоқ қылайық. иә біздің жүлдеміз бар. Сол жаңағы жеңімпаз болған жастар театрына жүлдені жібереміз, бірақ ол қандай жүлде екенін білмеймін, сіздер ойлап табасыздар, иә? Режиссерлерді бір сөзбен ғана сипаттаңыз. Ассоциация. Біздің режиссерлар. Әлімбек Оразбеков. Бір сөзбен ғана. Бір сөзбен ғана. Жақсы. Жүтілгенше жұмыс жасайды, иә. Нұрлан Жұманиязов. Нұрлан аға көрмейді. Кірпімен ал. Жақсы болды. Соңдырсып қой. Дұрыс, өте жақсы. Көп болып кетті Нұрлан аға. Жоқ, жақсы, тура. Болат Ұзақов. Дуң-дуң-дуң-дуң-дуң-дуң-дуң-дуң-дуң. Тыдыш. Болат аға жалпы біз сізді қатты жақсы көреміз, иә. Ол кісі Талғат ағамыз бүкіл читкаларында шынайы таза музыканы қойып отырса, Болат аға читкаларында өзі дыбыстап отырады, өзі. Доң-доң-доң-доң шықты, доң-доң-доң-доң келе жатыр. Барзу Абдуразаков. Барзу аға. Бір ауыз сөзбен ба? Бір ауыз сөзбен. Барзу Абдуразаков деген кезде. Дорогой. Ол түгімен де өксін. Тәжік. Бір сөзбен сипаттаңыз екен, тәжік деседі. Сіз енді өксімен жұмыс жасадыңыз, сондықтан маған қызық. Дорогой. Қандай тамаша. Және де Гүлсина Мергалиева. Гүлсина мен енді бұлай жұмыс жасап көрмейді? Бір сөзбен. Жұмыс жасап көрмеңіз, бірақ білесіз ғой. Иә, білем. Бір сөзбен Гүлсина қалай? Вот деп ұрша кеттім, Гүлсина өзі орысша сөйлейді. Гүлсинаны бір сөзбен сипаттау енді мүмкін емес. Гүлсина еркек. Гүлсина еркек. Жақсы. Фархат Молдағали. Факошым ғой. Факошым ба? Жоқ, оның өзінің бір... Ол өзінің мінезі байланысты болмаса бір... Біз де білеміз. Сізге несімен факош болды? Несімен факош болды дейсің? Ол өзі... Түрі сүйкімді. Түрі сүйкімді. Әрі мұна неге режиссер Қалдығаш келген беттен бастап, студент кезінен бастап танысып, өзі біздің театрға іздеп келіп, бірден араласып кеттік. Ол мені Какошым деп кетті, сондай ағалығында сондай қарым-қатынас жарасымдық пайда болды. Енді оған бір сөзбен айтатын тапқыр дер едім. Тапқыр. Өйткені мен Фархатқа риза болам. Шетел шығармаларымен бір-ақ рет спектакль қойды деймін, Ричард үшіншіні, шағаспасам. Қалғанның бәрі өзі инсценировка жасайды, поэмадан қояды, және өзіміздің төл туындыдан. Және оны бәрін өзі қояды. Дина Құнанбай. Қасқыр деп қойды. Тапқырға үй қаспасын деген ғой. Шынымен қасқыр. Жақсы. Айдын Салбан. Айдын Салбан. Ала мен ана. Ана мен ала. Деп қойын. Иә, дұрыс, мен соны айтайын деген. Біздің театрымыздың актрисасы Бақыт Жұмағұлова апайымыздың моноспектаклі Ана мен ала ғой деймін, иә? Сол спектакль режиссері Айдын Салбан. Мен енді Айдынмен жұмыс жасап көрген жоқпын. Жақсы танимын Айдынды, бірақ өте ол да талантты жігіт. Тек көп жұмысын көре алмадық, осы Ана мен аласын ғана көрдік. Ұтымды мизансценалар тапқан. Дәл осы ассоциациялар енді театрға салсақ. Театр, мысалы үшін, жастар театрына қандай да бір сөзбен қалай сипаттайсыз? Жастар театр. Нұрғанат аға. Нұрғанат. Аға десең. Музыкалы жастар театры. Музыкалы, жаңадан ашылды. Маған салса Бөпе деп айтар едім. Бөпе театр. Бөпе театр, иә. Көмектесіп отырмын осылай. Астана мюзикл театры.
Ахо деп қойсын. Нота. Әзірбайжан Мәмбетов театры. Экспо десең. Экспо, иә, өте дұрыс. Өйткені енді тұрған жеріне байланысты, бірақ енді олар Горький театры. Путин. Айболат десең. Жоқ, ремонт дейікші. Ремонт. Құрылыс. Құрылыстар бітпей кетті олардың. Шынымен де. Тезірек бітсін, тезірек үлкен сахналарыңызға көшіңіздер. Олар десек те сол әлі бітпесе де спектакльдерді көрсетіп. Кішкентай ғана Құйтақандай жерінде. Міне күні кеше осы неден Инстаграм желісінен оқыдым. Гитистің 3 бірдей түлектермен бірге қосылып арнайы бір спектакль жасап жатыр. Спектакль, және де ол спектакльдің премьерасына ГИТИСтің ректоры келеді деп Жоспарланды. Иә. Солай. Және де 6-шы әрине біздің театр. Біздің театр. Прайс-лист. Прайс-лист. Қандай тамаша. Қазір күніміз сол прайс-листке қарап қалды ғой. Билетімізде прайс-лист, логотипімізде прайс-лист, ашылуымыз барлығы соған. Жақсы, ендеше келесі сұрағымыз жалпы мынау Қалекидегі үздік дебют дейді. Үздік дебют. Ол тек қана адам болу шарт емес. Спектакль болу мүмкін, ол тек қана жаңағы әртіс болу шарт емес. Әртіс болу да мүмкін. Жаңағы үздік спектакль, үздік режиссер ретінде дебют жасағандар. Қалеки театрының дебюті. Үздік бір дебют. Жалпы шынымен де Қазақстан шулағандай бүкіл бір әртістердің болмаса театр көрермендердің аузында жүрген бір бомба жаңалық болды десек те, мынау деген керемет дебют болды деп. Мен ба? Десең. Белгілі дебют болып тұрған сияқты біздің ғимаратымыз ғой. Иә, сол әңгімені соған ақырын тартып алып келе жатырмын. Әрине біздің 30 жыл бойы күткен үлкен зәулім ғимаратымыз. Бұл біздің үздік дебютіміз деп атасақ бола ма? Әрине 30 жылдықтағы үздік дебютқа осы ғимаратты кіргізуге болады. Мен енді жаңағы әрқайсының рөлдерінде елестетіп кеттім. Мен енді шығармашылық болғаннан кейін рөл жағына кетіп қалыппын, бірақ 30 жыл деген шығармашылық болғаннан қиын еді. Мына дебют керемет шынымен. Мен осы тақырыпқа байланысты жаңағы 30 жыл звонок беріп жатыр, мен спектакль ойнап келейін. Ал біздің шынымен 30 жыл осы ғимаратты күттік деген шынымен менің сезгенім сол күні Рымкеш апаның машинамен жұмысқа алып келетін болдым. Сосын сол кісіні театрға кіргіздің, гримеркасына апардым. Сол кісінің жаңағы қолын ұстап енді кіргізбеймін бе? Сол қолының жаңағы пульсін сездім де. Көзінің дірілдегенін, мөлдірегенін, осыны көргенін, осы күнге жеткенін, осы сахнада ойнау, сахнада да көріп шықты, осы сахнада ойнасам енді менің арманым жоқ деген сөзді бір ауыз естігеннен кейін қаншалықты осы ғимаратты, осы жалпы Қалеки театрының қаншалықты күткенімді сол кезде ғана жақсы сездім. Енді ойлаңыздар, 83-ке аяқ басты. Күні кеше бізде енді бірнеше спектакльде ойнайды, соның ішінде кеште ойнайды ғой апамыз. Қуандық, енді біз жаңа ғимаратқа келген бірнеше спектакльді қысқарттық қой. Апамыз 8-ші наурызын құттықтап барсақ, қуандық айналайын, менің спектакльімді қысқартпапсыңдар, мен ойнаймын дейді ғой. Таңертең ақшаға бірге жасақ, ақшаға да мақтап жатыр. Шынымен де бір сөзін тастамайды, ұмытпайды. Сондықтан бәрімізге сондай денсаулық берсін, сіздерге берсін. Ғұмыр берсін. Біз бағлам бітірейін деп жатқан сияқтымыз, бірақ негізінде мына естіліп жатыр ма жоқ па білмеймін. Біз минус бірінші этажда отырмыз. Бірінші этажда, яғни біздің үстімізде театрымыздың сахнасы дәл қазір. Ғасырдан да ұзақ күн атты үлкен спектакль. Әзірбайжан Мәмбетов. Келіңіздер, көре беріңіздер. Керемет спектакль жүріп жатыр. Шынымен де жаңағыда декорациясын жігіттер құрып жатқан кезде жаңағы ұлы Әзекеңнің қойылған жаңағы декорациясы қалай керемет, кең сахнада басқаша бір ойналып тұр. Ол бір, екіншіден міне шығып жатқан бұл атақты Ғазиза Жұбанова апамыздың музыкасы. Жаңағы сағыныш туралы айтамын ғой. Әзекең Әзірбайжан Мәдиұлы де осы ғасырдан ұзақ күнде қойылып жатқан кезде мен естіп қалдым. Осыны көз көрген кісілерден естіп қалдым. Осы ғасырдан ұзақ күнде қойып жатқан кезде көзіне жас алып, шіркін, осы
керемет спектакльдерді, керемет осындай үлкен сахнада қойсақ деген бір тілегін, ниетін жеткізіп бір кішкене жылап алыпты. Жаңағы үздік дебютқа қосып жатқаным ғой, ғасырдан ұзақ күнмен байланыстырып. Сол. Және бірден бір спектакль, әлі күнге дейін жүріп келе жатқан Әзекеңнің спектаклі, және ұзақ уақыт жүріп келе жатқан спектакліміздің бірі. Қазақстанда қалған жалғыз Әзербайжан мәдениетінің жалғыз қойылымы. Қарашығындай сақтап келе жатырмыз. Және осы спектакльдің кереметтілігі де сондықтан шығар, жаңағы суретшілердің шешімі қай сахнада ойналмасын, ол қашанда өзінің жаңағы формасын шықпайды, бұзбайды. Және байқасаңыздар, өзге спектакльдегілердей прогон жасамаймыз, байқасаңыз. Ешқашан репетиция болмайды. Бәрі өз орында. Әзекең жалпы бүкіл спектакльдер сондай болатын. Осы жанрларды естігенде ойыңызға келетін спектакль. Шахмұрат, баста. Комедия. Ең бірінші ойыңызға келген спектакль. Ең бірінші ойыңыз комедия. Ревизор. Кімнің ревизор? Нұрғанат ағаның қойған жастар театрындағы. Трагедия. Трагедия деген кезде ма? Ана жер ана. Ана жер ана. О, бәрекелді міне. Үшіншісі. Фарс трагедия. Фарс трагедия. Фарс трагедия жалпы біздің. Фарс трагедия. Бұл бірақ қарап отырсам, бұл жанр ондай көп қолданылмайды. Фарсты дұрыс түсініп жүрген театрлар аздау. Жақсы, ары қарай. Драма. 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 Кеш спектаклі. Кеш спектакль. Моноспектакль. Моноспектакль деген кезде енді Менің үйдегі қойған спектакль. үйдегі жасы төрт көрерменге қойған спектакль. Әрқайсымыздың өміріміз моноспектакль. Десек те, Асанәлі аға үшін қойған, ол енді жалпы моноспектакль, менің күнделігім, Фархаттың қойған. Бірақ премьерасында болдым, тек тыңдай алмадым. Тыңдай алмасам да, ана жерде сезіндім, өйткені бір ғана өзің көрерменсің, және өзің қатысушысың. Тыңдай алмадым деген қалай сонда ол қалай? Ол былай болады. Сіздер жоқ боласыздар, мен ғанамын. Дәл осылай, сол бетінде ағаның қолданылған заттары, реквизиттары, фотоаппарат неше түрлі жағы, және құлаққа құлаққап тігесіз. Бұл жерде бірнеше емес, айналаны толған суреттерді іліп тастаған, және құлағында Асекеңнің өзі сөйлейді. Қандай керемет формат. Күнделіктерден басқа біреулер оқиды деді, бірақ мен сол тыңдай алмағаным сол. Бір ғана атмосфераның ішінде болдық. Және ең бірінші көрермен, ең бірінші ойыншы, және Асақаңның өзі болды. Әрине. Керемет болды. Бұндай форматты естімеген екен. Мұражайларда сондай болады ғой, негізі Третьяковкаға барғанда жаңағы суреттерді көргенде саған ақпарат беріп отыр, бірақ мынау деген бір жаңа формат екен. Жаңа формат екен. Бұл енді бірақ моноспектакльге жататын жерде ойлаймын. Кімнің ассоциация қалай болады? Фархаттың қалай болады? Тапқыр. Міне тапқыр десе тапқыр. Моноспектакль туралы сұрайын деп едім. Моноспектакль дегенге әртіс қай уақытта келеді? Көбіне енді бұл біраз уақыт сахнада қызмет еткеннен кейін, атағы болғаннан кейін келу керек пе, жоқ әлде ол еркін форматта болу керек пе? Сіз мысалы өзіңіз қазір әртіс ретінде моноспектакльге дайынсыз ба? Қоюға міне қойсаңыз. Біріншіден ол неге келеді? Біріншіден режиссер оны занимать етпеген кезде келеді. Бос болып жүрген? Жасауға қарайды. Бос болып жүрген кезде шынымен. Бос болып өз-өзіне жаңағы қанағаттан алмай, ішіндегі барын шығара алмай жүрген кезде келеді деп ойлаймын. Енді өзім пайымдауымша. Және еркін тақырыпта. Мысалы мен неге келгім келді? Өйткені бір ойнағым келді өзіммен өзім болып. Және ондай тақырыпты таптым, дайындадым. Дайындаған кезде пандемия созыла берді. Сол дайындаған Сауран 4. Кітабымды жоғалтылдым. Сауран 4 менің өзім пәтерімде қалды. Бұйырса деп отырмын. Қашан деп отырсыздар? Билеті қанша соны сұрап кетсең. Ол енді бәрін айтып қоятын ғой, құпия болсыншы. Білмеймін қашан болады. Қазір мен режиссерді айтып қоятын сияқтымын. Өткенде айтып қойғам Сара сөзді Нұркеннің бағдарламасында. Болды, рахмет. Брендке байланысты біздің редакторлар жақсы сұрақ қойған, дайындаған екен. Әлемдік Кока-Кола сусыны. Біздің бәсекелестеріміз тек тәтті сусындар ғана емес, кофе, шай, тіпті судың өзі бізге бәсеке деген ұранмен Кока-Кола деген атына үздіксіз жұмыс істейді екен. Театр, кино, кітапханашы.
бұл жағдайда енді бренд деген біз мысалы тек қана театр бола тұра, біздің бәсекелестеріміз тек театр. Ал біз басқа жалпы медиа кеңістігіндегі басқа трендте тұрған басқа да қазір сұраныста жүрген кино, сериал, YouTube осы форматтарға қалай бәсеке туғыза аламыз. Ол үшін не істеу керек? Мысалы біз енді театрдың тарапынан осындай бір форматты шығарғымыз келді. Ал жалпы театрдың өзі, театрдағы сахнадағы болып жатқан дүние, қазіргі трендтегі дүниеге қалай бәсеке бола алады? Өте жақсы сұрақ. Бізде соған бағынамыз ғой, бізде интернеттен біз және де келесі сұрақ. оған моноспектаклінде айтамын десеңіз оған да. Оған жауап беру үшін керемет керемет қойылымдар керек. Қазір бірақ мына әлеуметтік желіде бір жағынан адамдарды жалықтырды ма, қазір театрды аңсайтын шаққа бірте-бір тақырын келе жатқан сияқты. Бұл бәрібір театр енді синтезді, оның үстіне жанды өнер болғаннан кейін оны тірідей жанды түрде көрген әсері бір бөлек, және соған лайық болу керек. Ол біріншіден бізде әрине драматургия келіп тіреледі, одан кейін режиссура келіп тіреледі. Әйтпесе бірақ енді оған лайық емеспіз демеймін. Қазір шүкір көрермендер билет таппай жататын шаққа жетті. Сондықтан біз әлеуметтік желіден жағы қалып жатырмыз дей алмаймын. Қатарласып бірге жатыр. Және бұл қанша әлеуметтік желі, қанша дүние шықсын, бұл өлмейтін дүние деп есептейміз. Қалай бәсекелес бола алады дегенге сол жаңағы соларға жауап беретіндей қойылымдар керек. Иә, Көрерменнің талабына. қазіргі талғамына сай Іздеп көретін талас. Кету деген сөз ба, жоқ әлде көрерменмен жұмыс жасау, оларды тәрбиелеу деген сияқты ма? Олармен бірге оларға жаңа тренд беру. Мені мысалы мынандай сұрақ туады да, осыған, иә, рахмет. Мысалы мына сұраққа, осыған дейінде көрерменді тарта алатындай бізде қойылым болған жоқ па деген? Жоқ, бізде қойылымдар болды. Бізде әлі де жүріп жатыр. Мысалы жаңағы міне жүріп жатқан Әзербайжан Мәдиұлы Мәмбетовтың спектаклі бірден бір оған. Оған бірден бір куә мына әлеуметтік желіде жазып жатқан сіздердің көрермендеріңіздің комментарийлары. Бірақ қазір жаңағы және Жасұлан қазір жауап береді. Жасұлан айтады. жоқ, әлеуметтік желі жаңағы спецэффекттің дамыған заманында театрға мүмкін спецэффекттер қосу керек пе жаңағы деп ойлаймын. Иә, Болат ағаның деп отырғанда бекер емес. Иә, сондықтан спецэффекттер қосылу керек па, бірінші көрерменді солай тартып алу керек па? Бізге енді жетіп жатыр. Өзге мемлекеттер одан өтіп кеткен, бізге енді жетіп жатыр. Иә, Фархаттың жасаған тапқырлығы керек. Ұтымды. Иә, жаңашылдық керек қой бәрібір. Осы сұраққа өзімде жауабым бар болып тұр. Негізі мына иә, сізге жауап берейін. Негізі, сіздің қойған сұрағыңыз сияқты, оған да жауап берген сияқтымыз. Меніңше енді жаңағы техника барлығы түсінікті, бірақ жалпы трендте жүрген ол тек YouTube емес, тек Instagram, я болмаса кино, сериал емес, ол соған қатысатын адамдардың жүздері, олардың жүздері көрерменге таныс. Таныс болған соншалық жаңағы таңнан кешке дейін бір танымал блогер өзінің бір дүниесін салса, оны сол бір түннің ішінде 500 мың, 600 мың адам көріп шығады. Және не салса дейсің ғой? Не салса да. Тоқта. Сондықтан менің айтайын дегенім жоқ. Сен қателесіп тұрсың деп олардың дүниесін салу емес. Театрдың бренді ретінде, театрдың негізгі бренді ретінде әртістер болу керек сияқты. Театрдың әртістері, театрда тек қана Қалеки деп танымай, мына әртісті мен танимын, бұл Қалеки театрында. Осы әртістің спектакліне барамын. Бізде бұл қазір бар, бірақ осы шынымен де үлкен бір деңгейге өссе, ауқымды деңгейге өссе екен. Мысалы, кеше ғана жаңа сіздерге кадрдың сыртында айттым. YouTube-тан Әуезов театрының ескі спектакльдерін тамашаладым. Олардың енді сапасы бір бөлек. Сол кездегі енді мен қазір сол кезде болсам, егер мен сол кезде болсам, мен нақты сол спектакльдерге, нақты сол әртістердің жұмысын көру үшін барар едім. Менің арманым мүмкін сол кезде орындалар еді. Ана Кебенек келген арулардағы Хадиша апайлардың, Фарида апайлардың ойындарын көріп керемет тамсандым кеше. Ондай ойын қазір үзіліп қалған сияқты да бір түрлі. Сондай бір керемет дәстүр тоқтап қалған сияқты. Білмеймін, ол рас па жоқ па. Одан кейін Кекті көрдім, Тілектес ағаның ойынын көрдім. Кәдімгі өзіміздің Тілектес аға ма, біздің сахнада жүрген. Мен бақыт екенмін ғой, Тілектес ағамен бір сахнада жүрген екен деген ой енді келіп отыр да маған. Шынымен де. Оны біз көзбен көреміз, сол сияқты. Осы дүниені біздің қазіргі көрерменге жеткізу. Осы әртістердің жұмысын мен қазір көріп үлгеруім керек.
осы сахнада болып жатқан тарихты куәсі мен қазір болуым керек деген дүниелерді жасау. Яғни театрдың жалпы несін, брендін дұрыс насихаттау дейсің, соған болады ғой біздің актерлар дұрыс насихаттау. Және мына жаңағы неге бір орысша айтқанда серьезный дейміз ғой, мысалы бір дүниені салсаң, оның просмотрда қарауы аз болады, комментарий аз болады, лайк аз болады. Сен қазір бір нәрсе түсірші бір. есалаң Ыржалақтап, қылжалақтап бірдеңе түсірші. Құдай-ау, ананың лайкы да кетеді. лайкы да кетеді. Жаңалықтан көрсетеді. Неге сондайға әуес болып кеттік деп мен бұл енді менің бұған үлкен жауабым бар негізінде. Бірақ ол мына әңгімеміз созылып кетемін деп тұрмын да, ол жаңа қоғамның талғамына байланысты, жаңа талғамға байланысты, талғамды солай қалыптастырды бізге. Біздің талғамымыз солай қалыптастырғандықтан біз әлем-жәлемге жаңағы бәріне топырақ шашпаймын, бірақ 60-70% жаңағы әлеуметтік желілерде, әлеуметтік желілердегі жаңағы сәл бірдеңе бір хайп болса, сәл бірдеңе бір әйтеуір бір қисық бірдеңе салсаң, жылтырақ нәрсе салсаң, ол міндетті түрде көрермен несін. Сақинама қарап ойланып отырмын, Сүлеймен патшаның сақинасында жазылған, бұл да өтер деген. Әрине. Және мен мына ыза болатынмын, біздің енді бұрын Астана қаласы ғой, қазір Нұр-Сұлтан қаласында мына аэропортқа қарай жүрсеңіз, Көкжал қасқырлар деген бір сериалдар болды түріктердің. Тағы бірдеңе үлкен баннерлерге жасап қайтты соларды. Не керек анау? Онсыз да таңнан кешке жақынға дейін сол түрік пен кәрістің сериалын теледидардан көреміз. Теледидардан көріп жатырмыз. Мен соның орнына ыза болатынмын. Қазір соны қолға алсақ, соның орнына мысалы неге сен суретін тұрмасқа. Қандай спектакльге бардыңыз жақында? Ең соңғы көргенде осы жақында көрген спектакліңіз? Енді тапсырмаймын. Енді тапсырмаймын. Мен бірнеше спектакль көрдім соңғы кезде. Одан кейін ауыл хикаялары. Енді тапсырмаймын жаңағы мюзикл театрында, жаңағы ауыл хикаялары Әзірбайжан Мәдиұлы Мәмбеттің атындағы театрда. Маған соңғы қойған спектакльдердің бәрі ұнап жүр. Әлде спектакль көрмей кеткеннен кейін ба, сағынғандықты ба. Содан кейін әрине Абай Тоғжан мюзиклда, жаңағы Шөкшеннің әңгімелері орыс театрында, Горький театрында қойылған, және жастар театрында қойылған Пранк махаббат. Біз оның қатарына біздің Абайды қоса аламыз ба? Өйткені ол жаңашыланып, жаңа сахнаға жайды өзгеріске ұшыраған. Әрине қоса аламыз. Өйткені жаңа ғимаратта жаңаша түрлі сахналар алынды, қосылды. Бірақ енді ол соңғы көрген емес па, соңғы көрген деп тұрған. Және деп әлеуметтік желіден көрген сайын осы әріптестеріме деп салған сайын кішкене қызыға да қызғанып та қарайсың. Өйткені премьераның артынан премьера шығарып жатыр. Мына сәтті жақсы пайдаланып жатыр. Кішкентай сахнаға біреуінде құрылыс жүріп жатса, оны біреуі тіпті мысалы қалай күн көріп жатқанын, қалай тегін ойнап жатқанын білмеймін. Енді жаңағы музыкалық театр, оларда да әлі жаңағы билеттерін құны шыққан жоқ, оларда тегін ойнап жатыр. Біз енді құрметті көрермендер түсінікпен қарасаңыздар, өйткені тегін ойнағымыз-ақ келеді. Бірақ сіздерге сол ие бола алмай қаламыз ба деп қорқамыз. Өйткені мына жағдайға байланысты жауапкершілік жаңағы 50% залды толтыру керек. Ал біз тегін деп жарнамалап жіберсек, қазір сіздердің қанша көрермен келетінін білмейміз ғой. Сондықтан барынша сыйдырып қалғандарыңызды кірместірсек тағы да ыңғайсыз жағдай туады. Өзімізде сағындық спектакльдерімізді. Қазір мысалы ғасырдан да ұзақ күн ойналып жатқанын мен өте қуаныштымын. Әріптестеріміз ойнап жатыр, өте қуаныштымын. Соны көрсетпей осы жеке жігіт мені шақырып алғанда өте ренжіп отырмын. Келесі сұрақ, сіз оқуға кеңес беретін 3 кітап? Ой, бәрекелді. Мен оқуға кеңес беретін соңғы керемет кітаптар оқыдым десем болады. Ол әрине бірінші Құран. Одан кейін жуырда керемет бір кітап оқып бітірдім. Ол жаңағы
Поль Бректің кітабы мен Әсет Ризаұлының кітабы. Біздің әр қазақ менің жалғызым деп Сабырдай ағамыз айтпақшы, әр қазақ сау болу керек екен. Сол кітапты 2 күнде оқып тастадым, 2 кітапты, біреу 200 бет, біреу 993 бет қой деймін. 2 күнде оқып тастадым. 2 күнде оқып тастадым ба, сондай 14 күн суға отырып ашығып, керемет формаға келдім. 2 күн оқып тастаңыз, одан кейін қанша күн ұйықтадыңыз екен? Үздіксіз ұйықтадыңыз. Ұйқы қашып кетеді екен. Өте керемет. Уақыт деген жетеді. 3 кітап па осы? Оқуға кеңес беретін жаңағы және Финляндия лала гүлдері деген керемет кітап бар, соны оқыңыздаршы. Авторы Григорий. Иә, біз осы кітаптарды, осы ұсыныстарды астына жазып қоямыз, көрермендер үшін. Енді мысалы айтуға болады, Абай жолын оқыңыз, ол енді ол көшпенділерді оқыңыз, кеңес берілмей оқитын кітаптар, оны неге айтпай отыр дейтін шығарсыздар, бірақ ол оқитын 1000 кітаптың, 100 кітаптың ішіне кіретіні анық, бірақ енді сіздер кеңес беретін осындай бір пайдалы қазіргі, әсіресе қазіргі мына біздің тағамдарымыздың мына ауа райының бұзылып жатқанына, өзіміздің осындай ағаш атқа отырып алғанымыз жерге емес, және жаяу жүрмейтініміз, көлікке отырып алғанымыз, кабинетте отырып алғанымыз, өзіміздің денсаулығымызды күтпейтінімізге байланысты өздеріңізді күтсеңіздер деп сондай кетіп қалсаң. Соңғы кездегі оқылған кітаптар бар. Соңғы кезде сол оқыған кітаптарым кеңес беретін, айтпесе. Көруге кеңес беретін 3 спектакль. Көруге кеңес беретін 3 спектакль. Бетекші, әсіресе жастарға дейікші. Әсіресе жастарға, Құдай қаласа, біз кім айтып қоямыз ба? Қайсы? Айтып қойға бола ма біздің? Қайсы? Болмайды иә біздің жасайымыз. Айта береміз ба? Айта береміз. Иә. Айта берейік, жарнамасын жасай берейік. Өрмекші адам туралы спектакль қоямыз. Көрермендер, бірінші міне жарнамасы кетті деп есептей берейік. Біз көптен бері ойда жүрген театрымыздың ішінен лаборатория ашсақ па деп. Және сол лабораториямыз ашылуға жақындап қалды. Оның репертуарында бірнеше спектакль де қойылып қалды. Оның біреуі Человек-паук деп қоймай қойсын. Человек-паук және Гладиатор деп қойсын. Оны Шахмұратқа тапсырдық, Құдай қаласа өздеріңізге жақсылап насихаттайды. Сол спектакльдер көруге кеңес беретін, және оның уақыты түнгі сағат 21:00 деп отырмыз. Түнгі клубқа барғанша түнгі театрға келіңіз. Тамаша жарнама. Және жаңағы енді тапсырмайын деген мюзикл театрының спектаклін көріңіз. Өте тамаша спектакль. Үшінші Сауран 4-ке біздің үйге келіңіздер, менің моноспектаклім деп айналдырады. Соңғы қойылған жаңағы Шукшинді көріңіздер. Керемет актер Горький театрының жаңағы спектакль. Челябинск театрының режиссері, атын тағы да ұмытып қалдым. Кез келген орыс адамның атын айта беріңіз, ешкім біле алмайды. Ешкім тексермейді. Өте актерлармен керемет жұмыс жасапты да. Әсіресе біздің өздеріңе барып көрдіңдер ма? Біздеріңізге театрға мастер-класс беріп кетті. Иә, мастер-класс беріп кетті, және өздеріңе де кеңес беремін. Өйткені жоқ, актерлық жаңағы дүниелермен керемет жұмыс жасапты. Қатысқан жоқпын дейді, 42. 42 деген ол бөлек тақырып, оны түсіндіреміз кейін. Мен енді осы шыға алмай қалдым. Және кеңес беретін бір спектакль бар, ол Алматыда Фархат Молдағалидың Құлагер спектаклі, кстати. Соны көріңіздер барып. Өте керемет. Және Жұлдызбектің Қара деген спектакль жақсы шыққан. Алматыдан көрген спектакльдер. Және Елік бауырымның Шағаласын көріңіздер. Тағы да бір сұрақ, ол енді жеке өзіңізге әртіс ретінде, адам ретінде, көркемдік жетекші қызметіне дайын болдыңыз ба сіз? Жоқ. Осыдан бірнеше жыл бұрын Ғани Құлжанов, 10 жыл бұрын, ол жаңадан Жастар театрына директор болған кезінде, ол кезде бізде жаспыз ғой, 30-ның маңайындамыз. Сол кезде айтқан, қуанды, осыдан директор бол десе болмаш.
деп маған ақыл айтқан болатын. Ойбай, кім қоя қойыпты біз дегенбіз. Өсе келе бүйтіп енді қазір мынадай шаққа жеткеннен кейін дайын болған жоқпын, шыны керек. Мүлде. Бірақ енді алдын ала резюме сұрады. Осы жаңағы қараша айына тағайындалғанға дейін бір 5-6 ай бұрын ол енді олдан өтеміз-ау, өтпейміз-ау деген мен шынымен мүлде ойыма кіріп шыққан жоқ. Ол шынымен дайын болған жоқпын. Ойлап жүрген дүниелеріңді іске асыруға бір және өздеріңмен бірге, әріптестеріңмен бірге былай болсыншы деген дүниені іске асыруға жақсы бір мүмкіндік сияқты. Енді жаңа қызметіңізде абырой берсін, толағай табыстар тілейміз сізге. Уақытыңызды бөліп, бізге осындай керемет сұхбат дейміз бе әлде қалай? Сұхбат бергеніңізге, жалпы біз әңгімесіп қалғанымызға дейміз бе? Бақыттысыңдар ма? Біз бақыттымыз. Сізге рахмет көптен. Екеуміз әсіресе бақыттымыз қатты. Мынандай кезде шақырып алып бұларда. Енді сізден мынандай бір сұрақ емес, сізден бір ұсыныс күтеміз. Осы біздің подкастымыздың келесі шығарылымының қонағы кім болады? Мүмкіндігі біздің енді бюджетімізге байланысты ол қонақ осы Нұр-Сұлтан қаласының тұрғыны болса екен деген. Және өзіміздің театрдан бола тұрса әзірге досым, әріптесім Сырым Қашқабаев шақырыңдар. Жақсы. Келесі подкастымыздың қонағы. Ал Сырым кім шақырғанын айтып қойын ба бізге? Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, театр және кино актері Сырым Қашқабаев болады. Олай болса, келгеніңізге көп рахмет. Рахмет. Мен алдымен әріптестеріме де, камера сыртындағы әріптестеріме де, іні қарындастарыма да алғысымды білдіргім келеді. Біз енді әрине спектакль ойнай алмай жатқандықтан, әрине тіпті ойнап жатқандардың өзі де осындай дүниелермен айналып жатыр ғой. Қазіргі заманауи онлайн мынау карантинге байланысты. Және құптарлығыз, сәттілік, бірінші менен бастап жатқандарыңа мен де бақыттымыз сендермен отырғанымда. Рахмет көп-көп, сәттілік, ғұмыр ұзақ болсын. Осындай дүниелерді жасай беріңдер. Ол сендерге мына жерді бердік, ойларыңа кейін түстеңдер деп сөйтсеңдер. Рас, не істегілерің келеді, жолы ашық, құбағып қолдаймыз. Сондықтан құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Рахмет көп-көп. Олай болса, біздің алғашқы подкастымыз өз мәресіне жетті. Сөйлесіп қалайық, көріңіздер. Біздің Қалеке театрының каналына жазылыңыздар. Қоңырауға басып қойыңыздар. Барлық жаңа шығарылым туралы осы каналдан біліп отырасыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.